Жалпы полиция қызметкерлері халық қорғаны қоғамда орын алған әртүрлі қылмыстық оқиғалардың алдын алып жолын кесетін полиция қызметкерлерінің әр күні қауіп пен қатерге толы. Армысыздар, арнада қорғаныс қандары бағдарламасы. Бүгін біз тәртіп сақшыларының қызметімен танысатын боламыз. Қазақстан Республикасының басты құндылығы ең қымбат қазынасы адам және оның өмірі. Адам өміріне зиян келтіретін түрлі оқиғалар күнделікті өмірде қайталанып жүр. Жол ережесін сақтамау немесе ұйымдасқан қылмыстық оқиғалар адам өміріне зиян келтіріп жатады. Осындай оқыс оқиғалардың алдын алып жедел әрекет жасайтын полиция қызметкерлерінің әр күні қарбалас және қауіппен қатерге толы. Бізде Атырау қалалық полиция басқармасы, патрульдік полиция батальонының жеке құрамы таңертеңгі саптық жиынға 07:00-де басталады, ол 07:30-ға дейін жалғасады. Саптық жиынның міндеті жеке құрамды жинау, жеке құрамға осы шығатын смеге тәртіп шараларын қолдану және де қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында жұмыс жасау. Соларға таңертең командирлармен бірге жиналып жеке құрамға жиын өткіземіз. Олар таңертеңгі 07:00-ден бастап 07:30-ға дейін болады және 07:30-та жеке құрам өздерінің әкімшілік аумағына шығады. Әкімшілік аумағына шығудың басты мақсаты бұлар Атырау қаласы аумағында бағана айтып кеткендей қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, жол көлік оқиғасын болдырмау. Біздің өз әр қызметкер, әр экипаж, яғни әр экипажда екі қызметкерден шығады. Олар әкімшілік аумағынан егер қандай да бір оқыс оқиға болса, қандай да бір түннен қалған бір қандай да бір жол көлік оқиғасы болса, және де бағанағы бағдаршам дейміз ғой, бағдаршам белгілер, жол белгілері бүлінген жағдайда олар дереу баянат жазып командирлеріне баяндайды. Патрульдік полиция батальонының таңертеңгі саптық жиынға барлығы 35 қызметкер қатысады, және де екі взвод командирі, бір рота командирі 38 қызметкер қатысады. Өздерімен бірге автокөлік және де ПМ тапаншасын алады. Бізде қазір қорғау базасы бар, сол планшеттерді алып жұмыс жасайды. Әкімшілік аумаққа шыққанда хаттама толтырады, құқық бұзушылықпен жұмыс жасайды. Кешкі сағат 19:30-ға дейін әкімшілік аумағында болған оқиғаларды баяндап отырады бас шығарамдарына. Тәртіп сақшылары елімізде бейбіт және әділ қоғам үшін жұмыс істейтін жандар. Қиындығы мен қызығы қатар жүретін қызметте түрлі оқиғалар кездесіп жатады. Сын сағаттарында әділ, нақты шешім қабылдау білікті маманның міндеті. Қате басылған қадам мен асығыс қабылданған шешім бүтін бір мемлекет пен адам қоғам өміріне зиян келтіруі әбден мүмкін. Қала жұртшылығы ұйқысынан енді оянған уақытта тәртіп сақшыларының жұмысы басталып кетеді. Біз де экипаж мүшелерімен қала көшелерін аралауға кірістік. Мұндағы мақсат көлік қозғалысын реттеу, 102 нөміріне келіп түскен дабыл бойынша әрекет жасап, қоғамдық тәртіп пен құқық бұзушылықтардың алдын алу. Қазіргі уақытта бірінші кезең бас 32 қызмет атқару кезімізде мына Зинола Қабдолов Говоров Әуезов көше қиылысында Рено автокөлігі тоқтатылып тұр. Қазіргі уақытта себебі мемлекеттік белгісі стандартқа сай келмейді, яғни мына сергек және жедел басқару органдарының камераларына түспейтін болғасын қазіргі уақытта Рено автокөлігіне 590 баптың бірінші бөлігі бойынша әкімшілік хаттама жасақтап. Қазіргі уақытта енді күннің қолайсыздығына байланысты күн мұз болады, ауа райы күрт өзгеріп отыр. Соған байланысты қала аумағында жүргізушілерге тек тәртіп бұзбай жүруін сұраймын. Таңмен таласа басталған қызмет қарқынды ұйымдастырылды. Заң өкілдері көлік қозғалысын реттеп, қала ішіндегі бейнебақылау камералары назарына іліккен көлік жүргізушілеріне хаттамалар мен түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Тәртіп сақшыларының қызметімен танысу барысында отанға деген адал қызметін, халқына деген жанашырлығын сезіндік. Әйтпегенде полиция қызметкерлеріне мін тағып жұмысына келіп жүргендер жоқ емес. Әрине, бес саусақ бірдей емес, көш жүре түзелетіні анық. Патрульдік полиция қызметкерлерінің ең бана басты жұмысы қоғамдық тәртіпті, жол қауіпсіздігін қамтамасыз етуге есептеледі толық. Яғни бізге жұмыс барысында, мысалы біздер тәулікке түсеміз ғой, бірінші кезеңге, екінші кезеңге түскен уақыттарда әртүрлі қиындықтар кездеседі бізге. Қазіргі уақытта жедел басқару орталығынан бана автокөлікті
bağıttama bir otur Toyota İpsum avtokölügün yani bana bir borçkir esebinde bana штрафтар, айыппулдары көбейіп кеткен автокөліктер бар, болат бізде қаламағанда борышкер есебінде тұрған, төлемей жүрген, қашып жүрген, төлеуден қашып жүрген автокөліктер. Сондай автокөліктерді бізге бағыттама арқылы береді борышкер. Соны біздер тоқтатып, бана ақыл тұраққа қоямыз. Халықтың бана біреуіне жағасын, біреуіне жақпайсын. Біз енді халыққа қызмет ету ғой жұмысымыз, міндетіміз. Сол халыққа қызмет етеміз. Арғырайда полицияда жасап кеткенім енді 5 жыл болды ғой, әр түрлі қиыншылықтар кездесіп, хабарламалар болды, отбасылы жанжал. Пышақпен жүріп отырады. Сондай кездерде барлығын алдын алып тек. Жұмыс басында басында өткен қауіпті жағдайлар, қызықты оқиғалар. Қауынгөр 5-ші мөлтегі ауданында бізге таңертең өзіп жүріп, 9-дардың шамасында. 3-ші этажында бана, 3-ші қабатында өрт болып жатқаны бойынша. Соған дереу біздер бана оқиға орнына жетіп, адамдарды құтқарып, бана көршілерін жан жақты сол подъезде тұрғындарын бәрін эвакуировать етіп, бәрін шығарып. Сондай жағдайлар да болады. Халқымызға айтарымыз, тек қана бана полиция қызметкерлерінің жаман жақтарын көрмей, жақсы жақтарын да ескертіп тұруларыңызды сұраймыз. Отсек на эгатра отсека. Отсекка азаттыга өзөндөн Маркс Алексис мемлекеттик белгиси 791 Элса 7-чи аймак автокөлүк келе жатыр коопсуз белгиден таппаган боюнча. Кошо. Бүгінгі бағдарламаның дайындығы барысында полиция қызметкерлерінің біліктігімен танысып жатырмыз. Шыны керек, Атырау облыс аймағы бойынша қоғамдық тәртіп сақтап жүрген полиция қызметкерлерінің еңбегі ауыр, жұмыс ыржақаттылық талап етеді. Не себепті жабдықталған не қауіпсіздік элемент таппай кетті? Мына жерден шықтым ғой. Шықтым, өзі жоғында отырмын, бұл үйге айтып келді. Қауіпсіздік белгі дейтін өзіңіздің қауіпсіздігіңіз үшін ғой, келесі енді тағып жүріңіз. Қазіргі уақытта сізге әкімшілік хаттама жасап тұрады. 593 бөлігінің 2-ші бөлігі бойынша жабдықталған қауіпсіздік белгін. Түсінікті жоқ білемін. Тақпағаныңыз бойынша түсінікті ғой да? Конечно, өзімнен бұл 100 метр жер негізі қарап тұрсаң, бірақ енді адам болғасын. Келесі ескеріп жүріңіз, ұмытпай өзіңіздің қауіпсіздігіңіз үшін ғой. Полиция қызметкерлеріне рахмет айтамын. Мен жалпы бұларды көріп отырмын ғой күнделікті, жаңа техника, жаңа нелермен. Бұрын енді бұрынғыдай емес, бұрыннан өз басым мен бұрынна машина деп айтамын, бұрын қағаз жүзінде емес. Қазір келдің, нарушать еттің, жазады, жазды, бәрі түсіндіріп айтып жатыр. Уақыты кәдімгі оперативный жұмыс жасайды, молодцы. Жаңа техникаларын көріп, трассада жүргенде де енді өзім трассада жүрмін, көріп жүрмін, постоянно тынбайды, әйтеуір түнде де таңда да жүреді. Өзімнің нелерім де бар, молодцы. Түрлі қылмыстық деректердің алдын алу, қоғамдық тәртіп пен тынышықты қамтамасыз ету бұл тәртіп сақшыларының басты міндеті. Жыл басынан 102 арнасына түрлі сипаттағы 1312 хабарлама келіп түскен. Отбасылық жанжалға қатысты 185 хабарлама тіркелсе, түн ортасында тынышық бұзып, ел мазасын алған 56 деректер келді. Жол көлік оқиғасына қатысты 143 хабарламалар тіркелген. Әрине, тәртіпті қадағалау тәртіп сақшыларына қойылған талап болғанымен, ел болып ішкі тыныштық пен бекітілген қағидаларға бағынсақ, мемлекетіміз тыныш, ел қорғанысында жүрген қырандарға үлкен көмек болмақ. Батыс 19, навигатор 19. Навигатор 19, байланысты. Батыс 19 хабарлама түсіп жатыр. Көктем базар тұсында бағдаршам істен шығып кептеліс болып жатырғанын хабарлайды. Қалай қабылдадыңыз?
жидекке түскен хабарламалар осы жедел басқару орталығына тіркеледі. Жедел басқару орталығы түскен хабарламалар бойынша жұмыс ұйымдастырып, экипаждарды сол хабарламаларға жібереді. Тіркелген хабарламалар бойынша уақытылы баруын қадағалаймыз. Нақты енді біздің жұмысымыз тіркелген хабарламалар бойынша уақытылы жіберу, қылмыстың алдын алуға бағытталған жұмысты ұйымдастыру, тіркелген қылмыстарды ізін суытпай ашуға жұмысты ұйымдастыру болып табылады. Кезекшілік тәулікке 24 сағатқа түсеміз, қызмет атқарамыз. Таңертең 8-де жиын, басшылықтан нұсқаулар мен тапсырмалар аламыз. Содан кейін кезекшілігімізді қабылдаймыз. Кезекшілікке 2 аға инспектор болып түсеміз. Осы тәулік ішінде түскен хабарламаларды уақытылы қабылдап, сол хабарламаларға жіберу. Сондай-ақ түскен қылмыстар бойынша жеке құрамға бағыттама оқу, автокөлікке қатысты болса батыс қызметкерлеріне, учаскелік полиция инспекторлеріне бағыттамалар оқылады. Полиция қызметкерлері халық қорғаны, адамдар құқығы мен бостандығын қорғайды. Қоғамда орын алған қылмысқа қатысты іс-қимыл жасап, қауіп пен қатердің алдында жүреді. Тәртіп сақшыларының көзсіз жасалған ерліктерінің арқасында қаншама адам ажалдан аман қалды. Осылай олар бастарын қатерге тігіп, халыққа қызмет етуде өздерінің адалдықтарын дәлелдеп жүр. Қазақ полициясы ел тірегі, қоғам ұйытқысы. Патруль полиция қызметкерлерінің жұмыс бағыты қоғамдық тәртіп сақтау және жол көлік оқиғасының алдын алу, қылмыстардың алдын алу, болған қылмыстың ізін суытпай уақытылы ашу, азаматтар мен азаматшаларға көмектесу, қол ұшын беру. Қызмет барысында оқыс оқиғалар күнделікті қызметте әртүрлі жағдай болып жатады. Отбасылық жанжал бар, қылмыста болып жатады. Соның бірі мысалы мына Авангард өткен жылы 6 желтоқсанда Авангард 3-ші мөлтек ауданы 46-ші үй алдында Рено Дастер автокөлігін белгісіз бағытқа қуып кеткен деп және де ішінде өзінің жасөспірім қыз баласы бар екенін 102 арқылы хабарлама түскен болатын. Аталған хабарлама дереу жетіп жедел іздестіру шараларын ұйымдастыру кезінде автокөлікті сол маңда орналасқан 3-ші мөлтек ауданы 47-ші алдынан ауласынан табылады. Барып тексерген кезде автокөліктің есігі кілтеніп тұрады. Анықтап келгенде жасөспірім қыз бала автокөліктің ішінде екенін анықтаймыз. Дереу сосын багажнигін жүк салғышын ашып тексерген кезде күдікті қылмыскер адам багажнигінде отырады. Сол жерден күдіктіні ұстап жедел тергеу тобын шақырып соларға тапсырамыз. Мұндай хабарлама болған кезде енді әртүрлі жағдай болып жатады, бірақ енді ол кезде қорқу деген сияқты андай үрей, қорқыныш дейтін ондай сезім болмайды. Ол азаматшаға көмектесіп жатқанда ол уже ойымызда болмайды. Осы 2023 жылы 10%-ға жалақымыз өсіп жатыр, өседі тағы да айтылып жатыр. Сосын одан да басқа үкімет тарапынан тұрғын үй жәрдемақысы төленеді, медициналық клиникалардан емделуге болады деген сияқты көмектер бар үкімет тарапынан. Бүгінгі шығарылымда қалтықсыз қызмет ерен елі жасап бейбіт күннің батыры болып жүрген тәртіп сақшыларының қызмет барысын көрсетуге тырыстық. Өзімін бәйгеге тігу, қатерге қарсы тұрып ерлік жасау нағыз ердің ісі. Ел үшін қызмет қылып сапта тұрар қырандар барда іргеміз сөгілмей бейбіт күн кешерміз анық. Полиция қызметкерлері қоғамда орын алған құқық бұзушыларды реттеп олардың себеп салдарымен күреседі. Батыр тұлға Бауыржан Момышұлының тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бағынған құл болмайды деген бір ауыз тәмсілі осы ойымыздың жиынтығында жатқандай. Расында іргеміз сөгілмей күн кешуіміз полиция қызметкерлерінің тынымсыз еңбегінде жатыр. Бүгінгі бағдарламада полиция қызметкерлерінің қызмет барысымен толық таныстық. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.